Бәріңе сәлем. Сәлем. Папа. Ассалаумағалейкум. Халқым дейсің ғой. Ассалаумағалейкум. Бізде бүгін көптен күткен сәт. Бешбармақ пісіріп отыр. Қараңдар, сорпасын қараңдаршы. Майын, еще қазымен, еще етімен. Мінекей бізде уже қазы пісіп қалды. Қаздан бір дәм көріп жүру керек сияқты. Кім келеді? И бүгін біз не жейміз де айтып жіберші. Бешбармақ. Мынаны қараңдар. Дәмі түсе ма, папа? Тамаша. Осылай картоп салып жатырмыз қазір. Ет почти пісіп қалды. Сүзейінші. Не бар ғой, папа? Ол дейтін не? Жаймаға ма? Жаймаға. Мына сорпаны ішпейм, түгейм дейсің бе? Подписчиктерім сен өлтіріп тегі осы. Ең дәмді, ең пайдалы нәрсе ол сорпа. Сорпасын алады, сорпа құяды. Именно майлы жағынан қояды осылай. Ең ыссы дейтін май болады ол. Иә. Осылай. Жайманы саламыз. Магазинский. Магазинский емес, дукинский де. Смешно, да? Минуттан кейін бешбармақ жейміз. Бана папаға айтып едім. Қол алайық ненің бешбармақтың қасына ше. Болмайды ол. Болмайды дейді. Сорпа ішпейсіңдер ме? Қайда қол? Папа бізде қазір ет асып жатыр. Турап жатыр. Папа қазір ет уже турап жатыр. Мінекей жаймалар салынып жатыр. Не все? Ал кетті еттер. Қазы кетіп жатыр. Так, ал енді тұздығы кетті. Тұздығы көп қой кәдімгідей. Құрметті достар, астырымыз дәмді болсын. Үлкен ауыз тек бірінші. Айтшы, біздің үйде бешбармақ дәмдірек. Қазақтың бешбармағы ғой. Астарымыз дәмді болсын, ал сіздер лайк басып кетіңіздер, және де тіркеліп кетіңіздер. Инстаграмға тоже тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңдар.